АҚШ үкіметі мен президент Дональд Трамп электрондық темекі қолдануға және оны саудалауға шектеу қою жолдарын қарастырып жатыр. Өйткені мұндай шылымен байланысты аурулардан Америкада 6 адам қайтыс болды. Жалпы алғанда осы темекіден науқастанған 380-дей адам елдің 36 штаты мен Виргин аралдарында анықталып отыр. Дәрігерлердің айтуынша, олар тынысы тарылып, өкпесі мен кеудесі ауырып, лоқси бергесін ауруханаға барған. Зерттеулерге қарағанда Құрама Штаттарда жоғары сынып оқушылары арасында электрондық темекі тартатындар саны былтырдан бері кемінде 5%-ға өсіп, 25%-дан асқан. Дегенмен шектеу қарсыластарының пікірінше мұндай шылымға тыйым салынса, дәстүрлі сигаретке талай адам қайта оралуы мүмкін.